Нөмірі 1160 есепте былай дейді. 7-14 суретте үшбұрышты пирамида кескінделген, пирамиданы дәптерге көшіріп салыңдар. Міне біріншісін көшіріп салдық. Біз тура мына жерге тор көздерімен санап отырып, қанша тор көз қалай, қай нүкте қанша тор көздің арасында орналасқан, соны көшіріп саламыз. Сондықтан ол тор көзге салғанда оңай болады. D, F, N нүктелерін кесінділермен қосыңдар дейді. Міне мынандай нүктелер берілген ғой, осылар кесінділермен қосайық. Міне D мен F-ті қосамыз, F пен N-ді қосамыз, одан кейін F пен D мен N-ді қосамыз. Содан пайда болған фигураны бояп көрсетіңдер, қандай фигура боядыңдар. Пайда болған фигураны біз бояп қоятын болсақ, егер қандай фигура шықты, бізде үш бұрыш шықты. Пайда болған фигураны бояп, осыны көрсететін болсақ, бізде үш бұрыш болады.